Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Саламатсыз ба, Айнұр ханым? Бисмиллахиррахманиррахим. Қайырлы күн болсын, құрметті қауым. Енді деген біздің импровизированный студия дейді ғой. Сол мен айтып кеткім келіп отыр, мына сыртта артымызда тұрған біздің аққу сұңқарларымыз қолдан жасаған. Иә, қолдан жасалған. Осыдан бастап, сосын өзіміздің тақырыбымызға көшсек, тақырып деген бумеранг. Там бастап, сосын деген жаңа үн туралы айтып кетуге болады, әлі тақырып ашылған жоқ деп ойлаймын. Ал мынаны айтып кетсеңіз бір сөзбен, қайдан келді, не істеді? Енді қазір осы біздің апайлар осы қол өнерін, әсіресе мынау киізден неше түрлі бұйым жасап, осы өнерді әрі қарай дамытамыз деп қолға алып жатыр да. Мына Озерное деген ауылда, осы Астанадан 90 шақырым жерде киізбен жұмыс істейтін шебер тұрады екен. Сол кісіден дәріс алып, сол кісінің меңгергенін үйреніп, қазір енді осыны іс жүзінде өздері жасап, қолдарын қимылдатып, бір жағынан қол қимылдаса адамның жаны да қуатты болады ғой, ойлау қабілеті де дұрыс болады. Сондықтан қол өнер деген керемет екен. Сөйлеп тұр ғой, сөйлеп тұр, иә, осы оюлардың бәрін емдетеді ғой. Иә, дем бар, және де көзге де осындай бір емдік қасиеті бар, бір қорған беретін қасиеттер бар бұл оюлардың. Жақсы, Айнұр ханым, енді алдын ала айтып қойып едім, бір тақырып ашайықшы деп. Бумеранг, сен не айтасың, сол саған қайтып келеді. Орысша айтқанда, что посеешь, что пожнешь деген сияқты, осы тақырыпта, осы салада біздің әңгімеміз болса. Иә, жақсы. Енді жаңа айтып атсыз ғой, өткенде үнге қатысты тақырыпты толық ашылмадық, өрбіте алмадық деп. Енді жалпы үн туралы бұл тақырып өте күрделі деп айтса да болады. Енді комментарийлерді оқыған кезде бір салауат деген замандасымыз жазыпты, апасы түсінбеген ау деп. Үн дегенді техникада үн болмайды дейді, жануарларда үн болмайды дейді. Енді олай қарап тұрсаңыз, мынау Құранның өзі жеті үннен тұрады ғой. Яғни Құран деген жеті әлем, барлық жаратылыстың үні тұр Құранда. Енді мысалы техникада үн болмайды деп айтатын болса, енді білмеймін, ол кісі қалай, қай жағынан пайымдап атыр, қалай түсініп атыр үн дегенді. Шамасы ол дыбыс деген сөз ұғыммен шатастырып тұрған болу керек. Енді әр нәрсенің өзінің үні бар ғой. Үн деген ол ішкі сыры әр нәрсенің. Мысалы техника дейміз ғой, техниканың үні болса, техниканың өзінің ішкі сыры бар. Енді ол адам ойлап тапқан дүние болғандықтан айтып жатқан шығар, онда үн болу мүмкін емес деп. Енді оны ойлап тапқан адам болғанмен, оны берген Құдай ғой, оның білімін берген. Әйтпесе Құдай оны үйретпесе ол адамға қайдан біледі ол техника жасауды? Мысалы оталып тұрады ғой, мынаның клапаны бір жерде ұрып тұр, қай клапан, адамдар бар да сондай, біліп тұр да, мынау айтып береді да, қажетсіз тұрған айтып береді, дұрыс тыңдап үнін тыңдайды да, сол үні арқылы анықтап береді қай жерінде ақау тұрған. Бумеранг, жаңағы карма деп жатсыз ғой бүгінгі тақырып. Жын қара қуат, жын дегеніміз Алла тағала біліммен оттың жалынан жаратқан, Алланың ғайбат күші басқаруындағы жын. Жыннан біліммен оттың жалынан болған біліммен қозғалысы жын қуаты. Енді Алла тағала өбастан жынды білімнен ажыратып, ібілісті бөлек періште ғып бөліп тастаған ғой, жаратқан ғой. Енді біздің өзімізде 8 түрлі жын қуаты бар. Енді соны біз біліммен толықтыруымыз керек. Яғни жынға білім беруіміз керек. Сол 8 жын біз ағарту керекпіз ба сонда? Оттың жалынымен білімнің қозғалысы жын қуаты. Енді жын айтып тұрмыз ғой, Алланың басқаруындағы, Алланың ғайбат күші. Яғни біздің есту, көру және ойлау қабілетіміз жын деген.
есту, ойлау, көру қабілетімізден бөлек, бізде сөйлеу деген қабілет бар. Бірақ ол бізге сөйлеуді үйрететін Алла Тағала. Содан кейін ол сөйлеу біздің сөйлеу қуатымыз, ол біздің аруақтарымызбен тікелей байланысты болады. Енді жаңа айтып тұрмын ғой, адамда 8 түрлі жын бар деп. Енді сол 8 түрлі жынды біз оған білім беруіміз керек. Енді біз жаңа 8 түрлі жын қуаты бар деп айтып кеттік қой. Енді білімді Алла Тағала жыннан білімді ажыратып тастағаннан кейін біз енді сол жынға білім беруіміз керек. Енді біз үнемі білім соңына түсетін болсақ, мысалы, еркектер жыннан болған шайтанға, әйелдер шайтаннан болған жынға айналады. Егер бәрі негізі білдіретін мұнда білім. Енді қазақта сөз бар ғой, білім мен ілімнің ортасын таппасаң білін деп. Яғни үнемі білімнің соңына түсуде, мысалы, зиян екенді. Мысалы, мынау заң саласында істейтіндер, мысалы, белгілі бір заңдардың бүкіл баптарын жаттап алса, жатқа білсе, болды мен бәрін білім дейді. Ақылдым бүкіл әлемді жаратылысты бәрін менгердім деп, өздерінше солай ойлайды. Білім бөлек, енді оның ортасында ғылым тұр ғой. Біздің мысалы түс көру қабілетімізде, біздің түс көруімізден қалыптасатын біліміміздің өзі заманға сай болу керек. Мысалы, бұрынғы жаңағы пайғамбарымыздың заманындағы, аталарымыздың заманындағы ғылыммен қазіргі біздің ғылым, біз меңгерген ғылым, бұл адам мен түсінікпен салыстырғанда екеуі мүлдем екі бөлек. Ал пайғамбар заманында ол адамдардың көбі сауатсыз болды ғой. А енді қазір мысалы ғылым, техника бәрі шарықтап тұрған заманда біздің біліміміз мүлдем бөлек. Мысалы, қазірдің өзінде осыдан 10-15 жыл бұрын қолданыста болған ұялы телефондарымыз қазіргі біздің талаптарымызға, біздің білімімізге сай келмейді. Біздің мысалы үшін біліміміз өсіп кетті ғой. А ол техника ол сол замандағы сол деңгейде қалып қойды мысалы. 10-15 жыл өтсе де, бірақ уақыттың өзі бір осының бәрін анықтап тұрады да, көрсетіп тұрады. Білімнің ғана соңына түсіп, тек қана оқығанды ғана білім деп қабылдап, соның ғана соңына түсіп, соны ғана дұрыс деп пайымдағанның өзі, соның өзінде адам әбіліске қызметке тұрып кетеді екен де. Енді адам болып жаратылған соң, адам табиғат жаратылыстың бәрін біліп біз меңгеруіміз керек екен. Мысалы, патша болсын, қарапайым қойшы болсын, қандай да бір мамандық иесі болсын, ол жаратылсаң білмей, толық адамдыққа да жете алмайды деп айтуға болады. Енді мысалы, Алла Тағаланың өзі осындай адамдардың ішінен, мейлі ол патша болсын, қандай мамандық иесі болсын, қойшы болсын, озық бір сүйген құлына ғайыптан хабар беріп отырады, яғни түс арқылы. Яғни бір адамдардың ішінен сондай оның қазіргі өмірдегі лауазымына, жаңағы бір әлеуметтік мәртебесіне қарамай, жалпы ғылымда озық бір пендесіне сондай хабаршылық қасиет беріп отырады. Мысалы, айтамыз ғой, жаңағы Менделеев үлкен ғалым иесі ғой, сол кісінің өзі химиялық элементті көп уақытқа дейін келістіре алмай, соны Алла Тағала бірақ аян түспен көрсетіп қойған ғой. Барлық элементтердің рет-ретін. Енді оны, ғайыптан хабар берген ғой Алла Тағала. Мысалы, ол өзінің адами ақылымен оған жетеді ма, жетпейді ма, Құдай біледі. Бірақ Құдай білдіріп қойды ғой оның бәрін алдын ала. Сіз айтып жатсыз ғой, бумеранг, карма деген тағдырдағы қармау белгісі дейді. Ол екеуі тікелей байланысты бір-бірінен бөліп тастап қарастыру бір қисынға да келмейді негізі. Қол қимыл, енді біздің барлық өндірген ішкі қуаттарымыздың бәрі сол қимылға қозғалысқа айналады, яғни қолға. Енді біздің барлық жаңағы сөйлеуіміз, жүрісіміз, тұрысымыз, барлық қылық әрекеттеріміз бәрі осы қолда тұрады. Қол дейді ғой, әруақ қолда. Творец, яғни. Бір сөзбен орысша айтқан кезде, творец. Руками творим дейді ғой. Содан кейін жаңағы айтады ғой, адамның тағдыры қолында деп. Орыстар айтады, твоя судьба в твоих руках деп. Все в твоих руках. Енді мынау қолдың өзі
Мынандай қазақта сөз бар ғой, басқа келетін 10 бәленің 9-ы тілден деп. Яғни біздің ойлау, көру, есту қабілетіміз осы сөйлеуге тәуелді болады екен. Яғни ойлау, есту, көру қабілетіміз сөйлеуге тәуелді, басқа келетін 10 бәленің 9-ы, яғни сөйлеуден пайда болады. А сөйлеуіміздің өзі, сөзіміздің өзі, есту, көру, ойлау қабілетімізге тәуелді. Енді осы 9-ға кірсе, енді оның біреуі біздің, ал біреуі аяғымызға, қолымызға және теріміздің тазалығына тәуелді екен. Яғни аяғымыздың тазалығы, тектілік, негізі осы аяқпен байланысты, ақтабан болу деген. Теріміз дегеніміз жаңағы терімізді таза ұстау арқылы, жабық ұстау арқылы біздің жеті өрісіміз түгелденеді екен. Адамның басында жердің барлық элементтері бар. Еркектерде, әйелдерде толық емес, еркектерде. Сондықтан еркектердің басы ауыр болады, әйелдердің басы жеңіл болады. Және де әйелдердің басы ақпаратты сақтаушы. Еркектің басы ақпаратты қорытушы, сақтаушы болғандықтан, сондықтан әйелдердің мидың екі жағы да, оң жағы да, сол жағы да жұмыс істейді. Еркектер үнемі жаңа қуаттарды алып тұрады. Еркектердің есі бастануы, жаңағы ұл балаларында, қыз балаларға қарағанда жынылау болатыны, жаңағы есер сұқтау болатыны, қыздардың төзімді болатыны. Енді осы табиғатынан ақ айтып тұрды. Өйткені үнемі еркектің басына жаңадан жаңағы қуаттар келіп тұру керек ті. Енді қыздың өзінде тұр ғой, ол әкесінен алған ақпарат тұр. Сондықтан ол ақпаратты сақтау үшін басты үнемі жабық ұстау керек. Содан кейін әйел жаңағы ақпаратты өзіне алып, ең төменге дейін түсіріп, ең ұсақтап еркекке өңдеп беруші. А еркек ол ақпаратты қорытушы. Енді қазір әйелдер қанша жерден андай білімді болғанмен, бір ақылды, даналық болғанмен, енді қазір білімділердің заманы ғой. Бірақ ұят жағы кемді, қысыл қуат аз. Сондықтан ақылдың өзі бірыңғай құлыққа айналып кеткен. Еркектердің азуы бір жағынан сондықтан. Енді еркектердің жалпы мынау еркектер қара қуатты сіңіруші ғой. Еркектер үнеу ауыр жұмыс қарналған. Енді қазір тек қана жаңағы үнемі бірыңғай білімнің соңына түсіп, ет ауыртып, ет малын тазартып, арам терлерін шығарып, ол жұмыс істемейтін болса, қара қуатты меңгермейтін болса, ол етек бастыға айналатты. Яғни ол мынандай салыстырмалы түрде қара қуаттарды толық сіңірмегендіктен оның ойлау қабілеті толық қалыптаспайды. Содан кейін ол әйелдерден де төмен болып кетеді. Яғни етек бастылық деген осыдан шығады. Етек бастылық дегенді түсіндіріп кетсеңіз, көп түсінбейді. Енді етек бастылық деген жаңағы айтып кеттік қой, жаңағы әйел мен ердің бастарының айырмашылығы туралы. Жалпы еркек толық қанды ойлау үшін, ойлау қабілеті, естілігі толық дұрыс қалыптасу үшін еркек деген табиғатынан сол қара қуаттарды сіңіруші, жын қуаттарын сіңіруші. Яғни ол бала кезден бастап, жастайынан жаңағы ауыр жұмысқа бейімдеп, әбден жаңағы ет малын тазартып, ол өсе келе 40-қа келгенде оның ақылы түгелденеді. Біздің айтып отырғанымыз қазір көбінесе қазір еркектер құр жаңағы жеңіл-желпі жұмыс сөйлеу арқылы қолдарын қимылдатпай тек қана қалам ұстайды, компьютердің алдында отырады. Бала кезден оларды қара жұмысқа ешкім салмаған, баулымаған. Сондықтан оның ойлау қабілеті толық жетілмеген еркек болғандықтан оны етек басты дейді. Яғни ол өзінің еркек әйел салыстырмалы түрде екеуі салыстыратын болсақ, мына әйелдерден де төмендеп кетеді екен. Егер ет малын тазартып, қара қуатты сіңірмесе, яғни ауыр жұмыс істеп, арам терін шығармаса. Сондықтан біз үшін жаңағы бір жағынан оюлар туралы да айтып отырмыз ғой. Қол өнер меңгерін дамытып, қол өнерді дамытып, саусақты қимылдату бұл өте маңызды. Себебі бұл адамның тікелей ойлау қабілетіне беретін
септігі көмегі көп деп айсақ та болады, қарапайым жалпақтырмен айтатын болса. Енді жаңа бумеранг карма деп жатырмыз ғой. Қазақта мындай сөз бар ғой, Абай атаның сөзімен екен, үш рәуішті өмір бар деп. Яғни ол біздің адамның өмірінде болатын жастық шақ, орта жас және үлкейгендегі кезі үш рәуішті өмір деп. Осы бір-екі ауыз сөзбен ғана сипаттап кеткен үш рәуішті өмір деп. Енді жалпы мынау жастық шақта біз енді адам болып өмір сүргеннен кейін күнделікті өмірде бір қимыл қозғалы, сөз арқылы, тағы да бір әрекеттер арқылы біз көлеңке өндіреміз, яғни өзімізден оның бәрі кеңістікке бейнеленіп кетеді. Енді жастық шақта, жастық шаққа жеткенде, жастық шақтың өзінде біздің балалық кездегі қылықтарымыз келіп тұрады көлеңке. Біз оны қорытып отыруымыз керек. Енді орта жасқа жеткен кезде жаңағы жастық шақта өндірген барлық қуаттар оның ішінде біздің сөйлеген сөзімізде тұр, іс-әрекеттеріміз, қимылдарымыз тұр, жақсы сөздерімізде, жаман сөздерімізде, күнәларымызда тұр. Осының бәрі орта жасқа келгенде жаңағы жастық шақтың қуаттары келіп, онда біз қорытып, тазартып отыруымыз керек. Енді адам жаңағы үлкейген кезде бір кемелдікке жету үшін, кемелдікке жететін кез ғой енді үлкендік деген кез. Сол кезде үлкей жас үлкейген кезде ұлғайған шақта, яғни біздің жастық шағымыздан да және орта жаста өндіріп кеткен барлық қуаттарымызда қайтып келеді екен. Бұның бәрін енді біз қалай тазартамыз жаңағы намаз оқу арқылы, дұрыс таза сөйлеу арқылы, тазалық ұстау арқылы, Құран меңгеру арқылы. Осының бәрі үлкейген шақта біздің жаңағы жастық шақта жасаған барлық қылықтарымыз, күнәларымыз, сондай ақ жаңағы орта жаста жеткендегі барлық қуаттарымызды қалдырмай тазартып жетуіміз керек та, яғни біздің артымызда жүк қалмауы керек үлкейген шақта. Мысалы, қазір енді көбісі сол жастық шақта берілген қуаттарды, орта жастағы қуаттардың бәрін қорыта алмай жатқан сол үлкен жасқа жетсе де, мысалы, үлкен жас, иә, жастық шақтағы қылықтарын, әдеттерін қайталап кетеді. Әйелдерде ақыл өспейді. Ақыл өспей қалған ғой. Әйелдерде тура солай. Сондықтан мынау үлкейген шақта енді бұл адамның үлкейген шағында оның бүкіл өмірінің жаңағы нәтижесі, өмірінің жемісін көру үшін, яғни бір толық кемелдікке жеттім деп айту үшін сол жастық шақтардағы, орта жастардағы барлық қуаттарын, көлеңкелерін тазартып, ол артынан ешқандай жүк қалдырмау керек. Өйткені себебі ол белгілі бір үлкен жасқа жеткенде осының бәрін қорытып, тазартып үлгермесе, ол ұрпақтарына жүк болып қалады. Енді әбден бүкіл жүктерін тазартып, кемелденген үлкен жасқа жеткен адам, ол анау аруақ жағынан қуаттарды ала бастайды. Яғни олардың да тазартпай кеткен, бабаларының, аталарының тазартпай кеткен жүктерін өзіне алып, тазартып, аруақпен қуат алмасу басталады. Яғни ол осылай тазарта келе, бір биік, жоғары дәрежедегі аруақты қуаттарды ала бастайды. Мұны адамдықтың маңызы сол. Аруақпен жалғанған деген осы емес пе? Аруақпен жалғану деген сол. Егер мысалы сіз осы уақытқа дейін жетіп, мысалы 80-90-ға келесіз, жастық шақтардағы, орта жастағы қуаттардың бәрін тазартпай көлеңкелеріңіз қалатын болса, жүк боп, ол сіздің балашағыңызға қалады. Жүк боп қалады. Өзінің әдеттерін жинақ. Иә, әрине оның ішінде бәрі бар. Сондықтан бұл өзінің жүгімен қоса аруақтың да жүгін тазартып отыру, сондай бір мынандай үнемі тоқтамайтын процесс негізі адамның өмірі деген. Бұл негізі үлкен ғылым отырған. Үлкен өте үлкен ғылым. Жетеп жатқан адам жоқ ау деймін. Иә, енді оны шынымен мынандай халыққа түсіндіріп айтатындай қазір бір
ғылымдықта жоқ, ғалымдарда жоқ деп айтсақ та болады. Өйткені бұның бәрі енді жан ғылымын біздің аталарымыз керемет ең жоғары сопылық деңгейде меңгерген ғой. Бұлар осының бәрін біліп кеткенде, себебі бұл адам болып дүниеге келгендіктен, енді сіз айтып атсыз ғой, бұл үлкен ғылым екен деп. Енді шынымен бұл үлкен жаңағы қалай айтсам екен, өте терең жан ғылымы, психология ғылымы біздің қазақта тұр, біздің ділімізбен байланысты. Біздің діліміздің өзі мынау жоғарылығы біздің сөзімізге тәуелді екен де. Біздің аталарымызда бұрын өлеңмен сөйлеген ғой, өте көркем сөйлеген. Біздің қанымыздың да қуатты болуы осы біздің тілімізге байланысты екен, яғни сөзімізге тәуелді екен. Енді осы біз қанымызды сақтау үшін, қанның тазалығы болу үшін біздің ана тілімізде, яғни қазақ тілінде таза сөйлеуіміз маңызды екен. Мысалы, жасыратыны жоқ, қазақшаға бүйректері бұрмай, көбіне таза орысша сөйлеп, таза орысша сөйлейтін адамдар болады ғой. Өзіміздің қандас туыстарымыз, бауырларымыз. Енді бұндай жағдайда ол өзі қазақ болғанмен басқа тілде, орыс тілде сөйлесе, оның қаны бұзық болады екен. Яғни біздің өзіміздің ділдік жоғарылығымызды сақтау үшін, биігімізді, қанымызды таза сақтау үшін міндетті түрде біз өзіміздің тілімізде таза сөйлеуге дағдылануымыз керек. Енді оны жасыратыны жоқ. Біз әбден мынандай қоғамда осындай бір екі тілділік орын алғандықтан біз кейде қазақша жақсы сөйлеп келе жатып, тіліміз, байлығымыз жетпей қалады да. Соны орысшаға ауысып жібереміз да. Қарапайымдап, иә. Соның өзі біздің қанымызды бұзады екен. Енді біз жаңа аруақ деп жатырмыз ғой. Алла Тағаланың өзі біздің ата-бабаларымыздың аруағын артымыздан, оңымыздан, солымыздан қорғаушы ретінде бекітіп қояды екен. Бірақ біз осындай жағымсыз бір қылықтармен аруақтарымызды теріс айналдырып алады екенбіз, өкпелетіп, ренжітіп. Енді бұл туралы осы біздің ата-баба аруағымыздың соңында көзіміз болып, қорғаушымыз болып тұратыны жайлы Шәкәр матамыздың өлеңі де бар ғой, сенің соңыңнан еріп жүр, ол сенен ештеңе дәметпейді деп. Яғни енді біз жаңағы көбінесе жын дейміз, шынның шабуылы, шайтанның шабуылы дейміз ғой, жаңағы бізге күзетшілікке Алла тарапынан бекітілген біздің аруағымыз, артымыздағы, оң жақ, сол жағымыздағы, сол қара жындардың әсерінен қорғаушы, өзіміздің қорғаушымыз болады екен. Біз, яғни аруақтың қолдауы бізде мықты болса, ешқандай жын бізге соқты қалмайды. Яғни біздің артымызда тұрған, оң солымызда тұрған аруақ, ата-бабаларымыздың аруағы бізге жаңағы жындардан қорған ретінде қызметке тұрады екен. Ал мысалы қазір мынау Сирияға кетіп жатқан, түрлі жаңағы соғыс болып жатқан жерлерге келіп кетіп жатқан адамдар бар ғой. Сол адамдардың аруақтарына аруақтары тозақтық болған. Яғни кезінде олар аруақтарына азық бермей, қазір енді аруақтардың оларға күзетшілікке тұруға, қорғанға тұруға әлдері жетпейді. Яғни олар ұрпақтарынан, балаларынан ешқандай азық алмаған, тозақтық болып кеткен аруақтар. Сондықтан оларды ешқандай жындардан қорғай алмай, сондықтан олар жынның ықпалына түсіп, қазір бір сағым қуып, мұсылмандықты, бүкіл әлемді құтқарамыз деп, Сирияға кетіп, тағы басқа жақтарға кетіп, осындай азғындыққа түсіп жатыр да. Енді бұл мен былай бір қысқаша бір айтып кеттім да, түсінікті болу үшін. Негізі аруақ қорғаны, өзінің аруағы тарапынан қорғаны мықты адамдарға ешқандай жын жуымайды. Яғни өзінің аруағы күзетшілікте тұрады. Енді мен жерде айтып кетіп отырған еді жаңағы. Мен өзім Шәкәрім деп отыр, сонда бір комментарий кейде шолып оқып шыққан, сонда бір жазыпты. Сонда мықты болса, Құдай бер Шәкәрім өзін қорғай алмады ғой, оны өлтіріп, атып, құдыққа тастап кетті ғой деген сияқты бір күдікті, күмәнді келтіріп отыр да бір кісі жазып комментарийде. Оған не айтасың? Енді
көрдіңіз ба, енді мұнда да бір үлкен жаңғылым жатырда, мысалы, Шәкәрім атамыздың өзі бұрынғы өмірінде Шәкәрім боп дүниеге келмей тұрып, ол кісі негізі пайғамбар болған. Ол сол тағдырды қайталап жатырда, бұл өмірде. Ол кісі негізі сондай өліммен өлетін болжаған, білген, Құдай білдірген ғой. Бірақ ол айтқан ғой, мен өзім өлсемде менің артымда өлмес әскерім бар. Яғни мен қалдырып кеткен, жазып кеткен сөздерім бар. Мен сол арқылы адамдарды дүзеймін деп. Сондықтан ол кісінің тәнін азаптап, қорлап өлтіргенмен ол кісінің жаны тірі. Енді жаңа айтып атыз ғой, солай айтты деп, Шәкәрім атамыз өлтіріп кетті, бүйтті деп. Ол кісі Шәкәрім атамыз өлгенмен ол кісінің есімі халық жадысынан өшірілген жоқ қой. Яғни Шәкәрім Құдайбердиев атамыз шынымен Алланың сүйікті құлы. Оның сөзі де қазір өлген жоқ. Біз сол кісінің сөзіне қуат алып, сол кісінің жазып кеткен өлеңдері қазір бізге кәдімгі ғылымның көзі болып отыр. Сол кісінің өлеңдері арқылы қазіргі, мысалы, біздің жоғары оқу орындарында үйретіп жатқан психология ғылымдарын, психология кітаптарын оқыған оқудың орнына осы Шәкәрім атамыздың өлеңдерін оқыса, көп адам нағыз психологияның не екенін сол атамыздың сөзінен ақ, өлеңдерінен ақ білуші еді. Айнұр ханым, енді сұхбатыңыз өте керемет болды деп ойлаймын. Ойы бар адамдарға өте терең сұхбат болып жатыр. Әсіресе мына аруақты қорыту туралы, аруаққа жалғану туралы. Расында біздің өсінгі үлкен адамдарымыз, ағаларымыздың кейде байқап көрсе ақылы өспей қалған. Соны мен ойлайтынмын, неге олар ақылы өспей қалған деп. Сол өзінің тақауалығына байланысты екен, өзінің жаңағы рухани дамымағанына байланысты екен, айналып келген сол аруағына жалғанбағандықтан болып тұрма екен, ақылдары өспей қалған деп. Соны сіз менің ойымды анық түсіндіріп тұрсыз да маған. Білмеймін, енді көрермен қалай түсінді екен. Енді мына бумерангқа келетін болсақ, енді атылған оқ өзіне қайтып тиеді дейді ғой, сол ғой енді айналып келген. Что посеешь, то пожнешь, дейді өмірде. Осы қарапайым түсіндіретін болсақ, біздер деген енді біреуге жамандық ойласақ, біреуге қарғыс айтсақ, ол қарғыс өзіне қайтып келеді екен. Егер де ол кісі оған лайық болмаса ма, соны түсіндіріп кетсеңіз. Құранда да айтылған ғой, сендердің бастарыңа қиыншылық түссе, ол сендердің қолекі істеген істеріңмен деп. Енді бұның бәрі жаңағы біз айтып кеткен қолға байланысты. Біздің қол екі істеген барлық әрекеттеріміз, оның ішінде бәрі де бар. Сөзіміз де, іс-әрекет, қимыл, қозғалыс, жүріс тұрысымыз, осының бәрі біздің тағдырға тікелей әсер беруші. Біз кеңістікке бейнелеп, кеңістікке жіберген барлық іс-әрекеттеріміз өзімізге қайтадан қайтып келетті, бумеранг деп былай айтқан кезде. Яғни біз не істедік, соның қайтарымын өзімізге, тағдырымызға қайта аламыз жауап ретінде. Жақсы, енді деген негізі бұл тақырып үлкен тақырып, тереңдете беруге болады. Бүгінше аяқтай тұрайық, бірақ әлде де болашақта осы тақырыпқа айналып келеміз ау деймін. Иә, Құдай қаласа, енді мынандай бір бүгін бір кішкене бір жүйесіздеу әңгіме болды да, әр жерден бір шолып кеттік та, енді алдағы уақытта толықтырып, әлі де аша түсеміз деген ойдамыз. Иә, Айболат аға. Жақсы, жақсы, амандық болсын, келесі кездескенше. Аман сау болыңыздар.